Курдистан азатты қаршыға сатты ұйым Анкарадағы ланкестік әрекетті өз мойына алды. Содырлар бұл теракты елдің оңтүстік шығысында түрік қарулы күштері жүргізген әскер операцияға қарсы жауап болды деп мәлімдеген. Бұл аймақта негізінен күртті тұрады, ал әскери операция болтыр шілде айында басталған еді. Содан бері жүздеген адам құрбан болды. Бұған дейін Түркия билігі ланкестік әрекетті Курдистанның жұмысшы партиясы ұйымдастырды деп айыптаған еді. Бірақ бұл ұйым Курдистан азатты қаршығасымен еш байланысымыз жоқ деп хабарлады. Естеріңізге сала кетейік, Анкара орталығындағы жарылыс 13-ші наурыз күні болды. Осы ланкестік әрекеттен 37 адам ажал құшып, 125-і жараланды.